Биылдан бастап Қазақстанда әлеуметтік қор құрылмақ. Алимент өндіре алмай жүрген немесе әлеуметтік қиындықтарға тап болған азаматтарға арналған қор құру мәселесі өткен жылдың аяғында жеке сот орындаушыларының съезінде қаралған болатын. Аталған қор жұмысын неден бастамақ, және қаражат қайдан, қалай құйылатын болады? Қор құрудағы қажеттіліктің туу себептерімен бүгінгі сарапшылардың айтуынша асқынып тұрған алимент мәселесі басты тақырыптың санда. Қайырлы кеш, қадірлі көрермен. Мен өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мирамгүл мәдәлі және бүгін біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы жеке сот орындаушылары Республикалық палатасының бас сарапшысы Ұлықбек Қорғанов мырза. Кеш жарық, жаңа жылыңыз құтты болсын. Рахмет. Жақсы жаңалықтардың қатары көбейіп жатыр, олардың қатарында дәл осы әлеуметтік қор құру мәселесі тұр екен. Енді бұл қордың жұмысымен кім айналысады? Басты сауал. Және қаражат қайдан келеді? 2019 жылы 21 қарашада Елордада жеке сот орындаушыларының қатысуымен құрылтай өткен. Бұл құрылтайда әуелі жаңағы өзі республикалық палатаның президиум төрағасы, басқарма төрағасы, сосын палатаның жанында оқу орталығы бар. Солардың басшылығы есеп берген жеке сот орындаушыларының алдында. Алдын ала жаңағы өңірлік палаталарда осы мәселе бойынша жаңағы жеке сот орындаушылар талқылап, осы әлеуметтік қор құру туралы, қажеттілігі туралы бір шешімге келген. Құрылтайда осы мәселе талқыланды. Соған байланысты әлеуметтік қор құру бір дауыстан шешім қолданды. Жеке сот орындаушылардың жаңағы құрылтайға қатысқан делегаттармен. Және осыған байланысты мына палатаға мүше болу үшін кіру жарнасы болады. Сол кіру жарнасының қазір мөлшері ұлғайтылды. Астана, Нұр-Сұлтан қаласы мен Алматы қалаларында 300 айлық есептік көрсеткішке тең болды қазір. Басқа облыстық орталықтарда, сосын Шымкент қаласында 200 айлық есептік көрсеткіш кіру жарнасы. Ол палатаға кіру жарнасы? Ол жоқ, міне осы кіру жарнасы тікелей сол әлеуметтік қорға түсетін болады. Әлеуметтік қорға түсетін болады. Өйткені қазіргі таңда дайын қаражат жоқ. Ол әлеуметтік қорға жаңағы оның өйткені жаңағы қаржы қорына қалыптастыру керек, құру керек. Палатаға кімдер мүше болады? Палатаға тек қана Қазақстан Республикасының азаматтары, жаңағы жеке сот орындаушылық қызметпен айналысуға арнайы өкілетті органның лицензиясын алған, палатаға мүше болған азаматтар ғана. Жоғары білімді, заң білімі бар азаматтар ғана палатаға мүше болады. Жеке сот орындаушылары былайша айтқанда. Оларда лицензия болмаса болмайды. Енді қараңызшы, әлеуметтік жаңағы қордың негізгі мақсаты ол мынау алимент ала алмай жүрген аналардың проблемасын шешу ғой былайша айтқан кезде. Сонда сіздер жаңағы өз бала шағасы үшін жауапкершілікті мойнына алмай кеткен әкелердің жауапкершілігін өз мойындарыңызға алайын деп отырсыздар ма? Жоқ, бұл жерде негізгі идея, енді өмір болғаннан кейін түрлі қиын жағдайлар болады. Алимент төлемей жүргендердің ішінде де нақты өмірде болған бір қиын жағдайға тап болуға байланысты, мысалы, алимент төлемей жатқан азаматтар бар. Ол жасырын емес. Бұл жерде бұл қор құрудың негізгі мақсаты сондай өмірлік жағдайға байланысты нақты бір дәлел себептермен алимент төлемей қалған азаматтарға көмек көрсетуге негізгі мақсаты. Әрине, бұл жерде жаңағы алимент төлеуге тиіс, бірақ түрлі бір жалтару мақсатымен, бір алдау жолымен алимент төлеуден қашып жүрген азаматтарға бұл қордан қандай да бір көмек көрсетілмейді. Және бір атап өтетін нәрсе, бұл негізі лимитталған болады, лимит, нақты бір лимит көрсетіледі. Өйткені бұл жерде енді біз түсінуіміз керекпіз. Қазіргі ой бойынша бұл жаңағы мен айтқаным тек қана өзі республикалық палатаның жеке сот орындаушылардың қаражатынан ғой енді, жаңағы кіру жарнасынан ғана қалыптасатын қор болып тұр. Бұл ақша қайтарылу керек, борышкерлермен бұларға уақытша, қандай да бір уақытқа беріледі ол қаражат. Жаңағы алименттік міндеттемелерді орындау үшін. Сол мақсатта беріледі. Енді оның қазір ешқандай ережесі әлі белгіленген жоқ, тек қана жаңағы құрылтайда бір дауыстан шешім қабылданды. Осындай әлеуметтік қор құру қажеттілігі бар. Соған байланысты жаңақ палатаға кіру жарнасының мөлшеріні ұлғайту туралы шешім қабылданды. Жалпы сіз айтып жатырсыз ғой, енді бұл бір уақытша көмек ретінде беріледі, ал енді жоспар бойынша қазір қанша мерзімге беріледі, ол пайызбен беріле ме, үстемақысымен беріле ме деген сияқты мәселелер қарастырылды ма? Жоқ, бұл мәселе талқыланған жоқ. Енді бұл неде әрбір әлеуметтік қорда бұл жерде де міндетті түрде бір қамқоршылық кеңес болады, өйткені бұл жерде бір комиссиялы түрде әрбір жаңақ үміткердің, көмек алуға үміткердің құжаттарын тексеріп, қаншалықты мысалы дәлелді ма, жоқ па, я болмаса жаңағыдай әдейі алимент төлеуден қашқақтап жүрген біреу ма, соны анықтау үшін арнайы қамқоршылық кеңес болады. Қамқоршылық кеңестің шешімімен ғана нақты шешім қабылданады, кімге көмек көрсету керек екен. Енді ол қандай мерзімге беріледі, сосын пайызбен беріле ме, жоқ па, бұны қазір айту қиын, өйткені ешқандай нақты бір ереже ештеңе бекітілген емес. Және қамқоршылық жаңағы әлеуметтік қор бұл Қазақстан Республикасының осы жеке сот орындаушылар республикалық палатаның жанынан құрылады. Республикалық палатаның жанынан құрылады. Жақсы. Өте жақсы бастама екен. Сот орындаушыларының әлеуметтік бір жауапкершілігі, былайша айтқан кезде, сол өзі қызмет етіп жүрген азамат-азаматшыларға деген бір жанашырлығы деп білуіміз керек, тануымыз керек сияқты. Бұл қорға меніңше сіздер демеушілерді тартып көмек қол үшін беретін кісілер бар ғой, олардан да көмек сұрасаңыздар болатын сияқты. Енді мұның сыртында жалпы алимент төлеу деген мәселе қазір елімізде бір күйіп тұрған мәселелердің бірі, иә? Негізінен өз тәжірибеңізден айтыңызшы, жалпы алимент төлеуден жалтаратындар қандай себептерге байланысты? Расында әлеуметтік жағдай төмен азаматтар ма, әлде жаңағы қалтасы қалың азаматтарда осы қатарға кіре ме? Енді алимент төлеушілердің ішінде әртүрлі азаматтар кездеседі. Жағдай барларда бар, жағдай орташыларда бар. Бұл жерде негізі адамның о баста тәрбиесіне байланысты, жаңа қара шаңырақта алған, ата-анасынан алған тәрбиесіне байланысты. Өйткені кейбір семьяларда, бұрынғы семьяларда, ажырасып кеткен семьяларда, мысалы, жаңағы әкесінде балаларының алдында жауапкершілік бар болғаннан кейін, ол алимент төлеуден мысалы жалтармайды. Ол өзі саналы түрде ресми түрде төлеп жатқан алименттен бөлек, мысалы, басқада киім-кешекпен, ойыншықтармен, басқада бір заттай бір көмек көрсетіп тұруға тырысады, мысалы. Жаңағы балаларды лагерге жіберіп отыруға, мысалы, демалыстар ұйымдастыруға. Өкінішке орай, ондай әкелер, жаңағы алимент төлеушілер өте аз. Өкінішке орай. А енді жағдайы бар адамдар бар, бізде қазір жаңағы алимент төлемеудің жолына іздестіреді. Тексер көретін болса, атыда ешқандай жер жоқ, мысалы, үй жоқ, банктегі шоттарда ақша жоқ, ешқандай жаңағыдай өндіріп алатын ештеңе жоқ. А бірақ, егер байқап көретін болсаңыз, әжептәуір киініп алған. Біреудің көлігінде жүр, мысалы. Біреудің атқа тіркелген өз көлігі дейші. Қарны аш емес. Енді әрбір адам жоқ дегенде күніге, мысалы, 3 мезгіл тамақ ішеді. Әрбір қыдырат, мысалы, қонаққа шақырса, қонаққа барады. Қонаққа барғанда қол бармайды ғой енді. Яғни бұл жерде біз біліп отырғанымыз, бұл азаматтарда атыда ештеңе болмағанмен бейресми түрде қандайда бір көз табыстары бар. Қандайда болғанда. Бірақ енді жалтарып, оны өкінішке орай бізде енді заңдың жаңа кемшіліктер бар. Әсіресе бұл жерде жаңа әкімшілік және қылмыстық жауапқа тарту мәселесі ғой. Бізде осы мәселе өте қиын, өйткені жаңағы кеше ғана 2019 жылда осы желтоқсан айында үкімет сағатты өткен кезде де бұл мәселе көтерілген. Сол кезде де бұл мәселені талқылағанда арнайы аталып өтті, мына жоғарғы соттың қаулысы бар. Бұл қаулыға сәйкес, егер мысалы борышкердің төлеу қабілеті болмаса, оны қылмыстық жауапқа тартуға болмайды. Болмайды. Егер оның төлеуге қабілеті болмаса деген, бұл жерде енді төлеуге қабілеті жоқ дегенде, оны жасанды түрде жасауға болады. Жаңа айтқандай. Алдын ала алдытта біреудің атына мысалы рәсімдеп қояды. Машинасы бар ма, үйі бар ма, жері бар ма, акциялары бар ма, мысалы, барлық нәрсені басқа біреудің атына рәсімдеп қояды. А бірақ негізі солар арқылы көз табысы тауып отырады. Енді сіздердің тараптарыңыздан осыған байланысты, осының жолын кесуге байланысты бір ұсыныстар берілген шығар, иә? Біз оны ұсынғанбыз. Біз кешеде ол туралы жаңағы неде жылдың соңында үкімет сағат өткен кезде бұл мәселені көтерді. Негізі мына неге борышкердің жағдайына қарамастан жауапкершілік болу керек. Жағдайына қарамастан жауапкершілік болу керек. Сол кезде қалай көрініс табу керек ол жауапкершілік сіздіңше? Егер оның мүлкі болмаса ешқандай, ресми түрде алып отыратын айлық жалақысы болмаса, енді көбісі ресми түрде алмайды ғой мен түсінген. Жоқ, иә, сондай ғой енді. Ресми түрде болмаған мен жаңа мен айтып отырмын ғой. Адамда қандай болғанда да мысалы, ол тамақсыз өмір сүрмейді. Дұрыс қой, киініп жүр мысалы, өзіне бір енді киім алып не алғаннан кейін, демек бұнда қандай да болсын, бәрібір жасырын көз табыстары бар. Ол бұл жерде қандай болмасын, ол мысалы, егер семья болып тұрған болғанда, семья болып ажыраспаған кезде, сол баласына бәрібір бірдеңе тауып келетін еді ғой. Қиналса да, мысалы. Сондықтан бұл жерде ондай нәрсеге сенудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Бәрібір заңда бұл жерде жауапкершілік мәселесін күшейтіру керек. Өйткені біздің қазір әлеуметтік қор құру, ол да бұл кәдіргі мынау бір өтпелі кезең, өтпелі кезеңде қандай да болсын, әйтеуір қиын жағдайға тап болған, бір жақтан алимент аламай отырған жаңағы аналарға бір көмек, бір жақтан нақты бір дәлел себептермен өмірлік жағдайда қиын нәрсеге ұшыраған жаңағы алимент төлемей жатқан азаматтарға да бір көмек, бірақ бұл уақытша бір мера да, уақытша. Түпкілікті шешпейді бұл мәселе. Әрине бұл шешпейді. Жаңа сіз айтып отырған жауапкершіліктің ішінде мынау шет мемлекетке шығару да бар, иә? Тыйым салынған ғой шет мемлекетке шығуға. Шетелге кете алмайды. Бұл да шеше алмай отыр ғой қазірдің өзінде, иә? Бұл мәселені. Иә, ол енді ол шетелге бармаса бармайды мысалы. Қазақстанда ел еркін жүре береді ғой. Иә. Еркін жүре береді. Ал енді аналар бар ма? Жаңағы әкелердің жағдайын айтып өттіңіз ғой. Негізінен алимент төлеуден жалтарып жүрген әкелер, иә? Ал енді аналар, осындай аналар бар ма? Алимент төлемей жүргендер ма? Өкінішке орай ондай аналарда кездеседі. Бала шағасы әкесімен қалған. Иә, аналық құқығынан айырылғандар бар, аналық құқығынан өкінішке орай. Ондай жағдайларда кездеседі. Бізде бір күні палатаға... Бірақ олардың көбісі мынау жаңа ішімдікке салынған, иә, сондай... Иә, өйткені сот, бұл жерде жаңа ата-аналық құқықтан айыру тек қана соттың шешімімен іске асады. Иә. Жаңақ мүдделі тарап сотқа арызданады, сот қарайды, жан-жақты зерттейді, тексереді, одан кейін ғана ата-аналық құқығынан айырылады. Бұл жерде әрине егер бір дәлел себеп болмаса, ата-аналық құқықтан ешкім айырмайды. Енді өкінішке орай бір күні палатаға жаңа бір келіншек келіп, осы мәселені көтергенде мен ойладым, бұл алимент аламай отырған ана шығар десем, сөйтсем ол айтады, мен алимент төлеуім керек еді дейді, соны қалай төлеймін деп сұрақ қойды. Сосын мен таң қалдым да өзінен сұрадым, сіз кім болып істейсіз десем, бір семьяда бала күтуші болып істеймін дейді. Мен соған таң қалдым, енді сіз ренжімеңіз дедім. Сіз өзіңіздің балаңызға ана боламай отырған кісі, біреудің баласына қалай сіз күтуші болмақшысыз? Осындай сұрақтар туындайды. Бұл енді қазір бүгінгі таңда мысалы жаңағы бала күтушіні іздеп жаңағы жалдайтын семьяларда өте көп қазір. Бұлардың сол семьялардың жаңағы ата-аналардың құлақтарына бір сырға болсын деп, алтын сырға болсын деп айтып жатқаным. Жаңа күтушіні алатын кезде лажы барынша жаңа енді педагогикалық білі бар ма, өзі мысалы семья құрған ба, балалары бар ма, мысалы сол жағына назар аударғаны абзал деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, иә. Ол міндетті түрде солай болу тиіс сияқты. Енді мәселе жаңағы алимент мәселесіне келіп тіреледі. Тағы да, соңғы статистикаға қарасақ, былтырғы жылы әрбір отбасын құрған жастардың, азаматтардың арасында әрбір екінші отбасы ажырасады екен. Сосын бір қызығы мынау бұрын жастар ажырасады деп жататын едік, енді 30 жасқа дейін отбасын құрған азаматтар, ал қазір бұл жас мөлшері ұлғайып келе жатыр. Тіпті үлкен апа ата әжелеріміздің арасында да осы ажырасу көбейіп бара жатқан сияқты. Ажырасудың көбеюінің салдары осы алимент мәселесіне келіп тіреледі. Сіз сот орындаушысы ретінде жеке тәжірибеңізбен бөліссеңіз, жалпы осындай жағдайға тап болған азамат-азаматшалар бірден қандай мәселелерді ескеру керек? Жаңағы ажырасу процесс жүріп жатқан кезде дейміз ба? Иә, енді жаңағы, мысалы, жас үлкен азаматтар, егер олардың ұл-қыздары бой жеткен, ер жеткен, 18 жастан асқан болса, 18 жасқа толған болса, бұл жерде балаларға қатысты алимент мәселесі көтерілмеуі де мүмкін. Өйткені жаңағы жалпы мына неке бұзудың өзі екі жолы бар да, біреуі кәдімгі ахаш органдар арқылы бұзуға болады. Егер жаңағы ерлі зайыптардың арасында мысалы жалпы ортақ кәмелет жасқа толмаған балалар болмаса, өткен алимент мәселесі шешілу керек. Сосын егер ерлі зайыптардың арасында мүліктік дау болмаса. Егер мүліктік дау болмаса. А басқа жағдайда жаңағы балалар болған кезде, болмаса мүліктік дау болған кезде міндетті түрде тек қана сот арқылы неке бұзылады, өйткені балалардың тағдыры шешілу керек, ата-аналардың қай біреуімен қалады, алимент мәселесі шешілу керек, үшіншісі мүлік мәселесі, мүлікті бөлу мәселесі шешіледі. Алиментке жаңағы арыз беретін мысалы ата-ана бұл жерде жаңағы сотқа баланың әкесі болмаса анасы тұратын жергілікті жаңағы сотқа сот бұйрығын шығару туралы арыз беруге болады. Соңғы 3 жылдың ішінде төленбеген алиментті өндіріп алуға құқылы. Бұл сот бұйрығы 3 күннің ішінде азаматтық жүргізу кодекске сәйкес 3 күннің ішінде сот қарайды, сот бұйрығын шығарады. Сот бұйрығын шығарғаннан кейін жаңағы арыз берген азамат не азаматша сот бұйрығын алып өзі дербес жаңағы жеке сот орындаушыға өзі тапсыруға болады, немесе соттың өзі жаңағы жоғарғы соттың жанында төрелік ақпараттық бағдарламасы бар, сол арқылы тиісті өңірлік палатаға, жеке сот орындаушылардың өңірлік палатасына барып жіберіледі, сол арқылы қайтадан жаңағы автоматты түрде бір жеке сот орындаушыға түседі сол. Жақсы, дәл осы тұста баланың даусы ескеріле ме, неше жастан бастап ескеріледі? Мысалы, көбінде енді қазіргі отбасыларда балалар аналармен қалып жатады. Бірақ кей жағдайларда аналарына қарағанда әкелерінің қамқорлығы басымырақ болып жататын жағдайлар бар. Осындай уақытта баланың даусы қаншалықты ескеріледі? Жоқ, пікірі. Баланың пікірі тек қана ол 10 жасқа толған кезден бастап, кіммен қалғысы келеді бұл мәселе, кіммен қалғысы келеді. Сол кезде жаңағы, мысалы, егер соттың шешіммен о баста жаңа баланы мысалы әкесімен немесе шешесімен қалдырған болса, бірақ бұл жерде мектепте мұғалімдер байқауы мүмкін да, көршілер байқауы мүмкін. Жаңағы ата-аналардың қай біреуімен бала қалған болса, жеткілікті түрде мысалы сол әкесі болмаса шешесі балаға тиісті жағдай жасап жатқан жоқ. Бала өз-өзімен мысалы бір жақтарда қыдырып жүр, мысалы сабаққа немқұрайды қарайды дегенде, үсті кір дегенде, осындай жағдайларды егер байқайтын болса, болмаса ішкілікке салынып жатқан байқайтын болса, мүдделі органдар, прокуратура болсын, сотқа арызданып, жаңағыдай қайтадан нені, баланы, сол екінші неге, әкесіне болмаса шешесіне. Бұл үшінші тараптың арызы бойынша да, мысалы, жаңағы бұл жерде неде қамқоршылық бізде органдар бар, мектеп, бала бақшалары бұл сала болу мүмкін. Енді байқасаңыз, мынау өткен жылы бір сәнге енген нәрсе болды, ол бұқаралық ақпарат құралдарында 100 есімді жариялау. Тіпті салық комитеттерде салық төлемей жүрген 100 азаматтың есімін жариялады. Осыған байланысты көрермендеріміздің де тарапынан дәл сондай сауал келіпті. Алимент төлемегендердің тізімін қоғамдық орындарда немесе баспасөзде жариялап қою керек. Бізде шетелдерге шығармайды деген бар еді, рас бекен дейді. Жаңаға қосып айтарым, мүмкін осындай азаматтардың есімін жариялау керек шығар бұқаралық ақпарат құралдарында? Болады. Бізде қазір егер мысалы барлық облыстық орталықтарда, елорданың өзінде мысалы әлде бұл жеке азаматтың құқығын бұзу болып саналама? Жоқ. Көшелерде мысалы көрсеңіз үлкен жаңағы билбордтар тұр. Жаңақ енді бұл билбордтардың үлі мақсаты сол алимент төлемей жүрген ата-аналардың бір сана сезіміні, жауапкершілігіні, азаматтық бір ұятыныма ояту ғой енді. Негізгі мақсат. Бірақ бұл жерде өкінішке орай жаңа қайтадан бұл о бастан сол жаңағы өзі ұстанымы дұрыс болмағаннан кейін бұлар сол себептен ғой жаңа алимент төлемей жүрген. Оны тізімді жариялағанмен де бұл жерде ол неге ешқандай бір заң бұзушылыққа жатпайды, басқа егер мәлімет бермейтін болса да? Жоқ, мысалы, кейбір азаматтар жұмыста беделді қызметкерлерінің арасында бір керемет жан болып көрінуі мүмкін, бірақ расында өз жаңағы жауапкершілігінен қашып алимент төлемей жүру мүмкін. Осындай азаматтарға бір мүдделі болар еді деп ойлаймын осындай азаматтар. Мүмкін жаңа палатаның немесе осы қордың аясында жүзеге асыратын шара шығар. Бұқаралық ақпарат құралдарында 100 есімді, мысалы 90 сайын жариялап тұрсаңыздар, алимент төлемей жүрген азаматтардың немесе азаматшылардың есімі. Бізде бір облыстық орталықта, қалада сол жаңа билбордта сол алимент төлемей жүрген бір азаматтардың суреттерімен бірге жаңа тегімен атыны көрсетіп, сөйтіп жариялаған кездерде болған билбордта. Сол азаматтар тарапынан кейін өтелді ма жаңағы алименттер? Жоқ, ондай жағдайды әсер еткен жоқ. Жоқ, ондай ешқандай әсер еткен жоқ. Сосын жаңағы сіздің мына қойған сұрағыңыз және бір нәрсені бір ой келтіріп отыр. Бізде мысалы өкінішке орай мына алимент төлемей жүргендердің ішінде бір емес 2, 3, 4 неке құрғандар бар. Әр некеден осындай алимент төлемей жүргендер бар. Өкінішке орай. Соны, мысалы, енді заң бойынша әрине бұл әрбір азамат, азаматшаның өзінің қалауы да. Бізде әрине. Бізде мысалы егер екінші жаңағы енді бірінші рет мысалы бірінші некеде бақытты боламады, қайтадан екінші рет некелеседі, үшінші рет некелеседі. Бірақ болғанда енді бір жауапкершілікпен қараса екен. Сосын біреулер жасыру мүмкін. Некелесетін кезде бірінші некеде тұрған болған, бірінші некеден мысалы алимент төлейтін жауапкершілігі бар екен. Бұл мәліметтерді, бұл ақпараттарды бір жерден тексеруге бола ма? Ондай мүмкіндік жоқ, е? Жоқ, бізде ондай, енді бұл тек қана жаңақ неде, мысалы, жеке сот орындаушылар атқарушылық істі қозғағаннан кейін ғана қандай да бір жаңа борышкерге қатысты мәлімет жинай алады. Жоқ, жеке азаматтар, немесе азаматшалар тексере алмайды. Ресми түрде ондай мәлімет аламайды. Ол тек қана өздер бір-бірінен сұрап егер оны біліп алмаса, түсінікті, абай болу керек дейсіз ғой бастысы. Көп рахмет сізге алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін. Жаңа жылыңыз құтты болсын, жаңа табыстар тілеймін. Әлеуметтік қордың жұмысы жандана берсін. Енді қалай айтсам екен, бұл кісілердің жаңа алимент төлемей жүрген азаматтардың саны аз болсын десем, сіздердің жұмыстарыңыз сарып қалайын деп тұр. Әлде қуанышты боласыздар ма, керісінше? Жоқ, мен егер статистика тоқтап кететін болсам, 2019 жылы 4 миллионға жуық атқарушылық құжат сот орындаушыларға түскен болса, 4 миллионға жуық, соның 99%-ы жеке сот орындаушыларға түскен. Түсінікті, жақсы. Менің пікірімше, біз енді қазақ қоғамында өмір сүргеннен кейін, оның үстіне тарих пен тамырымыз терең байланысқаннан кейін, біз шаңырағымызда биік, керегемізді кең етуге тырыссақ, отбасымызды сақтап қалуға тырыссақ, сол жөн болатын сияқты. Өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз, аман болыңыздар.